Айрлы кеш эфирде астарлы ақиқат, және мен Дина Төлепберген. Тығырыққа тірелген жандардың жан айқайы мен боямасыз болмысы біздің бағдарламада. Құрметті қазақ елі, мен сіздерге осы видеом арқылы жан айқайымды жеткізгім келіп отыр. Мен 6 жастағы исламның анасымын. Екінші емханадан дәрігерлермен келісіп, үйге шақыртқан болатынбыз. Ол дәрігерлер 13 мамыр күні 2023 жылы кешкі уақытта келіп, екеуі баламызды қалай болса солай сүндеттеп, ауыр жағдайда тастап кетті. Алғашқы көмек сұрап звондаған кезімізде де телефондарын өшіріп тастаған екеуі де. Қызылорда қаласының тұрғыны Күлайна Нартаева 7 жастағы тұңғышын сүндеттеген дәрігерлердің қателігін дәлелдей алмай әлек. Айтуынша бастапқыда 2 бірдей баласын азамат атандыруды жоспарлап, қаладағы нөмірі 2-ші аурухананың хирургтарымен келіскен. Жеме-жемге келгенде үлкенін сүндеттеген дәрігер келесі балаға кіріспей асығыс күйде кетіп қалған. Жаздың күні тем более скотч ажырайды. Ажырап шеттері алынған, бірақ көп-көп орап кеткен де, қозғалған жоқпыз біз. Бір кезде қан капит етіп тұрды, енді ойладық, енді пышақ деген жер, қанша дегенмен тіккен жер, енді қан болады ғой, қоят шар деп ойладық, сетсек деп баратыр. Алдартына қарамай қашқан маман Смақтың салғырттығын соңында білдік деген келіншек тірліктің дұрыс жасалмағанына сенімді. Тіпті айғақ ретінде ұлының сол күнгі киімі мен төсенішіне дейін сақтапты. Сол кезде пайдаланылған заттарым әлі күнге дейін менде сақтаулы, мысалы ше. Мынау мен баламның астына төселген пластина. Бұл негізі кейіннен ауыстырған пластинам, біріншісі негізі тастап жер. Ауыстырған мұнғы пластинасын. Мынау жолдасымның жидесі ғой, көтеріп апарды балана неге дейін, ауруханаға дейін көтеріп апарған кезде кейін жидесі. Қансыраған құлынымның қазіргі хәлі де қуантарлық емес дейді Күләйна. Ісіп жан жағының бәрі жаралып, суреттері бар, көрсеттесеңіз қазір көрсеттен бәрін. Енді қорқынышты менің өзім әрең қарайтынмын. Терісі де андай чувствительный болып қалды ма, суға түсірген кезде де жылайды, жауып бүйтіп ұстап тұрады. Анашым аурат сүт тигізбеңізші деп сөйтіп не істейді. Баламның жағдайын ауырлатқан дәрігерлерге сенім жоқ. Бізге қылғанын басқаға да істемесін деген ана астарлы ақиқаттан араша сұрайды. Мен шынымды айтсам, Қызылордан дәрігерлеріне сеніп тұрған жоқпын. Мен баламның жағдайында уролог маманы керек. Енше студиямызға Қызылорда қаласының тұрғыны Күләйна Нартаеваны шақырсақ. Лена ханым, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Жалпы сүндетке отырғызу, ол қанша, қай уақытта жасалған? Мамыр айында жасалған. Осы биыл, иә? Иә, биыл мамыр айында болды. Айтыңызшы, сол дәрігерді, ол хирург ба? Сіздер барған, жүгінген адам? Негізі жұмыс жасайтын орнында хирург маманы ретінде көрсетілген. Біз есімдерін айта берейін, Асылбек деген кісіге негізі сол кісі бізбен келісті. Нақты аты жөнін айтыңыз, өйткені қазіргі таңда олар айыпталып отырған тарап адамдар болып тұрған. Асылбек деген кісі, мысалы сол кісі бізге... Асылбек есімі, фамилиясы? Кеншімбай болу керек, иә. Кеншімбай Асылбек деген кісі. Екінші кісі? Екінші кісі Алтынбек. Мен ол кісінің фамилиясын нақты білмей тұрмын. Сонымен Асылбек пен Алтынбек. Иә, екі кісі. Хирург. Хирург, иә. Менің қайын атам болады, ол күйімнің әкесі, май айында сүндеттеп жіберейік деп солай келіскен болатынбыз. Сонымен мен атама айтқанмын, жақсы дәрігер болса, сіз сөйлесіңіз, табыңыз деп. Айтыңызшы, осы бір енді бұл операция деп айтқаныңыз дұрыс қой? Сол бір операцияны сіз үй жағдайында немесе ауруханада жасауға құқығыңыз бар? Иә, иә, негізі. Сізде осындай бір таңдау болды ма? Негізі енді менің ол қателігім шығар.
түсініп отырсыз қазіргі таңда, өйткені үйде жасаттыңыз. Я, менің де қателігім бар. Негізінде, енді менің өзімнің тәжірибеме сүйенетін болсақ, бізге айтты бірден, Дина, сіз үйіңізде жасай аласыз, немесе сіз ауруханада жасай аласыз. Бізге, олар... Сізге мұндай таңдау мүмкіндігі айтылды ма әу басты? Жоқ. Тек қана сіздің үйіңізде барып жасаймыз. Я, үйіңізге барып, екеуінде сүндеттеп береміз деп айтқан. 10 мыңнан 20 мың теңгеге келіскен. Екі балаға да жасап береді, сөйтіп сіздер қолына түбінде 20 мың теңгені табыстаймын дедіңіздер, иә? Иә. Сүндет жасалған кезде, дәл сол біздің сөйлескен, келіскен дәрігер жасамаған оны. Қасында еріп келген кісі жасаған. Кім ол сонда жасап отыр? Алтынбек. Сонымен Асылбек пен Алтынбектің қолында қандай да бір медициналық заттар болған шығар енді. Медициналық зат дегенде сізде. Қалай жасаймыз деді, қазірде бірнеше жолдар бар. Лазерный бар қазір, былай бар. Лично маған ешқандай түсіндірме жұмыстарын жүргізген жоқ. Кіммен сөйлесті жалпы? Сізбен сөйлеспесе де басқа кісілермен сөйлесті ғой олар. Сүндет дейтін бала қаны деп уже сразу олар тірліктеріне тірік кірісіп кетті. Өте асығыс болды ма білмеймін. Хирург варианттарын айтады, нұсқаларын. Мынандай түрі бар, яғни скальпельмен кесу арқылы, немесе коагуляция, яғни қазіргі тілмен айтқанда лазер арқылы қан шығармай жасалатын оталар бар. Осының қайсын таңдайсыз деп сұрайды. Сұрамаған ол кісілер. Енді ол сұрамаған деген қалай ол? Сіз өзіңіз енді кіріп келген кезде екі әдісі бар деп естідім. Сіз соның қайсын жасамақшысыз, немесе мен осын қалаймын деп айтуға сіздің құқыңыз бар ғой, сіз анасыз ғой. Ол кісілер қазір бізде сүндеттейтін сезон емес, бізде ол аппарат берілмейді деп айтты. Бұл аппарат вообще берілмейді. Қандай аппарат? Әркім коагулятор дейді ғой енді, былай айтқанда. Лазерлік, е? Лазер деген сөз коагуляция. Коагуляция деген қан тамырлар бар ғой, соны қан шығып жатқан кезде тоқтатып қояды. Ол ешкімге берілмейді ол. Егер ол жасап жүрген адам болатын болса, өзі сатып алады. Тем более ол мекемеден тыс жасап отыр. Сондықтан да ол сырттан жасап жатқан, яғни өзіне келіп жатқан табысқа мекеме жауап бермейді. Сондықтан ол бізге беріледі, берілмейді деген сөз мүмкін емес. Сондықтан бұл жерде коагулятор болмаған, скальпельмен жасаған. Скальпельмен жасалынған әдіс болып тұр. Айтыңызшы, қанша уақытқа созылды осы бір бөлмеге кіріп кеткеннен кейін? Немесе 4 сағат. Кім ересектерден сіздің отбасыңыздың мүшесі сол операцияға қатысты? Менің жолдасым көрді оны жасағандарын. Сіз айтыңыз, екі баламды бірдей қатарынан сүндеттейін деп едім деп. Сонымен ол кісілер бірінші баланы сүндеттеп болды. Иә. Енді жаңа Алтынбек деген кісі қатты терлеп кеткен, андай өңі бозарып шықты. Негізі шыққан кезде ше, терлеп. Сонымен екінші баланы деп дайындап тұрған кезде ол кісілер айтты, баланы көрді. Біз бұны сүндеттемейміз, сүндетте алмаймыз. Бұның кішкене тамағы көтеріліп тұр екен, жөтеліп тұр екен деп сүйтті. Расында солай болып тұрды ма? Жоқ. Ол температура береді. Мысалы, тамағы көтеріліп тұрған баланы мен өзім бірден білем. Иә. Өткені мен бір емес. Температура кезінде ешқандай ондай процедуралар шынайды жасауға да болмайды. Ол баланың тамағы да көтеріліп тұрған жоқ, жөтеліп те тұрған жоқ. Ол баланың жасы қаншада? 4.5-да. 4.5. Сөйтіп, жаңағы Алтынбек деген кісі сразу шығып кеткен үйден жаңағы Асылбек деген заттарын жинастырып, сонымен шығып жасамаймыз осы кішкентайыңызға, кешіріңіздер деді, асығып кетіп қалды. Анау Алтынбек деген уже шығып кеткен. Мен жолдасым ақшасын берейін деп енді рахмет деп қолын айтып, қолын алайын деген кезде уже жоқ. Асылбек алды ақшаны. Асылбек екеуі сол келісілген соманы алды да кетті. Иә, алды да кетіп қалды. Біздегі қазіргі таңда басты сұрақ, жалпы осы медициналық білімі бар ма ол кісілер? Сонымен біздің тілшілеріміз осы мәселені анықтауға талпынған еді, экранға назар аударсақ. Күләйна кінә таққан екі хирургты іздеп олардың жұмыс орнына бардық. Қызылорда қаласындағы Алексей Султан Ахмет медициналық орталығы. Олар тура осы мекемеде қызмет қылған. Мұндағылар Асылбек есімді алғашқы дәрігер жұмыстан шықты десе, ендігі Алтынбек ақысыз демалысқа кеткендігін айтып отыр. Алтынбек, Асылбек деген хирургтармен кездесек деген едік. Екеуі де жоқ. Қашан келеді, қайда? Жұмыстан шығып кетті. Қашан шығып кетті? Октябрьде. Не себепті? Себебі не өздері кетті ма? Басшылық қай жақта отырады? 4-ші этаж. Кеншімбай Асылбек жұмыстан шықты.
осы іске қатысты ма? Октябрь айында. Сосын олар бұл жерде жасаған жоқ қой, мен ішінде. Үйде жасады, өздері келісті. Ешқандай арада договор жоқ, біз вообще арада жоқпыз. Комитет бізді тексерді. Біздің сотрудниктер бола тұра, ол услугыны біздің мекеменің ішінде жасаған жоқ. Ал екінші сотрудник қазір? Екінші сотрудник қазір без содержания алып, пандемияға жұмысқа болса. Осыған дейін ондай жауаптар түскен бе ол кісілердің үстінен? Қысқасы, ең алдымен біз медициналық шын мәнінде білім бар екен айқындап отырмыз. Осы клиникада жұмыс істеген, бірақ біреу жұмыстан кетіп қалған екен, біреу әлі жұмыста қалыпты. Айтыңызшы, сонымен екі дәрігер үйден шыққаннан кейін сіздің балаңыздың жағдайы қалай өрбіді? Күйім барып қараған кезде маған айтты, что-то қанап атыр ғой деді маған. Бинт тұр ғой, бинтпен орап кеткен. Сол бинттің сыртына шығып атыр уже қаны ше. Сосын дәрігерлерге хабарластым мен, звондадым. Не істейін мен мынау қанап атыр ғой енді. Телефон тұтқасын көтерді ғой. Жоқ. Телефонын өшіріп тастаған, сонымен жедел жәрдемге звондадық. Келді, бізді сразу алып кетті. Қанша күнге сізді больницаға жатқызды? Бір аптадан аса. Бір аптадан аса. Иә, бір аптадан. Хирургия бөлімінде жаттыңыз. Қандай диагноз қойылды есіңізде ме? Экстренный хирургияда жаттық. Диагноз сол жаңа медицина тілімен айтылады екен. Айтыңызшы. Кейінгі асқыну деп. Бала почти бір ай дұрыс жүре алмады. Үш рет операция жасалды балаға. Қаншама қан? Үш рет. Диагнозын мен өзім де білмеймін әлі. Не екенін білмеймін. 200 мың апарып берем, бұйырса дейді. Сосын екеуіңіз ба десем, иә дейді. Асылбек 100 мың теңге береді. Менің ақшам болмай жатыр әлі. А сіз неғып ол кісіге мынандай сұрақ қойдыңыз? Екеуіңіз ба деп? Екеуіңіз 200 мың теңге беріп жатсыз ба дегенде қылдыңыз да сіз? Жасаған дәрігер не является детским хирургом? Демек, ода сертификаты болмаған. Жоқ, аға енді сізді мен кешеден бері іздеп жүрмін, сіз маған Шымкенттемін деп айттыңыз. Сүндет той жасағанның орнына аурухана жағаладық. Қызылорда қаласының тұрғыны Күләйна Нартаева екі ұлын сүндетке отырғызамын деп үйіне дәрігерлерді шақыртқан. Алайда тұңғышына тілік жасап, алды-артына қарамай қашқан ақ халаттылардың қателігінің кесірінен баламның мүшесі де, мінезі де өзгерді дейді. Бәрімізді үйде жасады ғой, ол балаларымды да мысал үшін өзіміз үйде жасай береміз. Ал енді заң тұрғыдан сұрағанда, бұл нәрсеге үй жағдайына лицензия берілмейді. Өйткені біріншіден балаға салынған инъекция, яғни ол жерде обезболивание міндетті түрде местный наркоз дейді, жергілікті наркоз кезінде анафилактикалық шок болатын болса, ол жерде өліп кететін болса да, Құдай сақтасын әрине, ол үшін басымен жауап береді. Бұның барлығы жай нәрсе емес, но біздер адами тұрғыдан алған кезде кейде өзіміз үйде жасап жатамыз. Түсініп, ана үйге алып келіп жасаңызшы деп ешкім алып келгісі келмейді ана жерге. Өйткені аурухананың аурасы бөлек болады. Бала жылайды, қашады. Бірақ Санжар мырза, мен сіздің бұл сөзіңізбен келіспес едім. Жалпы менің ата-аналарға айтар, өзімнің бір ойым. Ал? Үй баланың санасында ол оны үнемі қорғайтын, ешқандай бір қауіп төндірмейтін аймақ болып қалыптасу керек. Әсіресе оның бөлмесі. Сондықтан да мен жеке өзім баланың осындай бір күрделі операция, күрделі емес жарайды, қандай болмасын. Кіші операцияға жатады. Ол үшін қиындық тұндыратын жағдай. Сол кіші операцияны үй жағдайында жасамаған дұрыс деп ойлаймын. Әсіресе соның бөлмесінде. Дұрыс болғаны үшін мемлекет ол нәрсеге лицензия бермейді. Мысалы, ата-ана білмеуі де мүмкін баланың гемофилиямен ауыратынын. Иә, мен соны айтайын. Тура сол үй жағдайында болатын болса, ол қанды тоқтату мүмкін емес. Өйткені сіз сол балаңызды тексердіңіз ба, анализін өткіздіңіз ба? Может, сондай ауру шығар? Ол ешкімнің ойына келіп түспейді ғой, мен балам гемофилиямен ауырады деп. Шыны керек, мысалы, біздің елде қазір дәл осы отырғанда 80% халық гемофилияның не екенін білмейді. Негізі үй жағдайында жасау сол жасайтын адам үшін тиімді ғой, көбірек ақша алады. Ешкімге ештеңе төлемейді. Иә, салығы жоқ. Жоқ, кім отырып сұраған кезде очередке тұратын шығар, или қалай, порядогы қалай өзі? Мысалға мен барсам, айтатын шығар, барып жазыл, мынандай планы. Ондай жоқ. Амбулаториялық жағдайда, егер на платном основании болса, ол кассаға төленеді. Кассаға төленгеннен кейін 30 ба, 20 ма, договор қандай, проценті ғана врачқа тиеді. Енді қараңыз, 100%-ын алғыңыз келе ма, 20%-ын алғыңыз келе ма? Сондай нәрсе бұл жерде. Адамдар не үшін бармайды больницаға? Өздері үйреніп қалған жағдай. Біз бәрі үйде болса, қымбаттау ма немесе арзандау ма? Арзандау болады. Арзандау болады. 10 мың теңгеге операция негізінде жасалынбайды ғой. Иә.
егер ауруханаға барсаңыз, мәселен, бір 50 мың теңге болса, онда былай келсек 20 мың дейді. Сонда 30 мың теңге береді. Адамдар мәжбүрлі ғой. Кейбір бәрін жағдайы көтермейді. 10 мың теңге бере салып, үйде жасай салам дегенде болады ондай жағдайлар. Рас. Сонымен, сіз айтқан Асылбек пен екінші мырза Алтынбек. Біз іздеуді жалғастырамыз. Экранға назар аударсақ. Асылбек Кеншімбайды бұрынғы жұмыс орнынан таппаған соң, телефон номерін әріптестерінен алып байланысуға тырыстық. Мен кетіп қалдым, жұмыстан шығарып жіберді. Жұмыстан шығарып жіберді, не себепті шығарып жіберді? Осы іске қатысты ма? Иә. Штраф қанша төледіңіз? Аға, сіз қайдасыз қазір? Бетпе-бет сөйлесек. Шымкентте ғой, Шымкентте. Шымкентке жұмысыңызды ауыстырып кеттіңіз бе? Сонда қалай? Иә, жұмыс істеп жүрмін ғой, сол жақында шығардым ғой. Ол офистен кейін шығардым ғой. Осылайша асығыс телефон тұтқасын қоя салған дәрігерді Шымкенттен емес, алдымен Қызылорданың ауруханаларынан іздеуді жөн көрдік. Көп ұзамай оны қалалық емханалардың бірінен таптық. Па, Асылбек Кеншімбай деген хирург керек еді бізге. Кабинетіне де дөп түстік. Есігінің сыртындағы жазылған мына жазуға қарасақ, жалған сөйлеп, елді алдайтын азаматқа ұқсамайды. Өзіңізден енді білесіз қой, не үшін келіп тұрғаныңды? Сол күні аға не жағдай болған еді? Айта алмаймын. Неге айта алмайсыз? Эфирге шығайын деп жатыр осы мәселе аға. Шықса шыға берсін, мен болам, мен. Жоқ, негізі сізге жүгінді, я аға? Жоқ, аға, енді сізді мен кешеден бері іздеп жүрмін, сіз маған Шымкенттемін деп айттыңыз. Шымкентте жұмыс істеймін дедіңіз ғой маған аға? Шымкент кетті деді ғой. Ал? Шымкентке барып келіп, екі жақта жұмыс істеп жүрсіз ба? Шымкент пен Қызылорданың арасында. Шымкентте қай клиникада жұмыс істеп жүрсіз? Клиникада байша. Жеке. Жауаптан жалтаруға қанша тырысса да, соңында сол күнгі болған жайттың шет жағасын жеткізгендей болды. Негізі екі баланы сүндетке отырғызу керек болған екенсіздер, біреуін ғана отырғызды. Иә. Сүндеттеріңіздер. Неге? Екіншісі кішкентай болды, жасы 3 жарымда ма. Кішкентай сосын тамағы өтіріліп тұрды. Ішке әкел дегенбіз, ішке әкеле алмаймыз. Әлі таксимен жүретін не жоқ деді. Қаражатымыз жоқ, жаңа қиынға әлі жүру үшін бірден наместе сүндеттеріп берді деп атасы. Үйіне бардыңыз? Үйіне барып, иә. Қызметіңіз үшін негізі қанша алдыңыздар? 10 мың теңге ме сонда? Сол енді аға, сіздерді екеуіңізді эфирге шақырамыз, эфирге келіп айтыңыздар. Көпшілік бармаса, мен бармаймын. Неге бармайсыз? Көпшілікке бармаймын. Көпшіліктен қорқамын деген желеуді себеп еткен дәрігерді өз ақиқатын айтар деген үмітпен студияға шақырдық. Біз әлде күтіп отырмыз. Өкінішке қарай төбе көрсеткен жоқ, бірақ кім білсін, жағдай өзгеріп қалар ма? Бұл кісілер білмеймін, енді бізден қашып жүреді постоянно. Қараңыздаршы, сіздерде әу баста қандай келісім болған. Мінекей операцияны жасаймыз, одан кейін реабилитация бар. Баланың қандай күйде, жағдайда болатынын сіз де білмейсіз, ол да білмеуі мүмкін. Немесе енді температурасы көтеріліп жатса, не істеймін, былай болса, не істеймін. Тым болмаса айтып тұрасыз ғой бізге деген бір келісім болған шығар. Телефонда боласыз ғой, мен сізге хабарласып тұрамын деп кеткен. Иә, деп кеткен. Бірақ телефонын өшіріп тастаған. Сол бойы осылайша. Бізге де шын айтқан кезде, то Шымкенттемін деді. Ақырында Қызылорданың өзінен табылып жатыр. Өте бір қызық жағдай. Ал Алтынбек мырза ше? ГОВ-ды дейді, бізде со жақта беттестіру деген болады жаңа арыздан кейін. Тергеуші болды қасымызда. Сол кісіге ғана бір сезонда 70 бала піштіретін адаммын деп жаңағыдай кішкене высокомерно сөйлеп отты. Енді мен кінәлімін, мен не істедім деген әңгіме айтқан жоқ. Міне жазған перепискаларым бәрі бар ол кісіға ше. Жаңда 200 мың теңге беремін дейді. Қызымын апарып берем, бұйырса дейді. Сосын екеуіңіз ба десем, иә дейді. Асылбек 100 мың теңге береді. Менің ақшам болмай жатыр әлі.
Мұны сіздерге сонда не үшін ұсынып отырлар? Маған балаңызды со 200 мың теңгемен барып емдетіп көрсетіп. А сіз неғып ол кісіге мынандай сұрақ қойдыңыз? Екеуіңіз ба деп? Екеуіңіз 200 мың теңге беріп атсыз ба дегенде қылдыңыз да сіз? 200 мың теңге екеуіңіз беріп атсыз ба? А сіз негіз ақша сұрадыңыз ба? Или просто емдетіп бер деп айттыңыз ба? Емдетіп бер дедім. Болды 200 мың теңге берем, сонымен барып емдетіп қайтыңыз. Енді причинасын айтпай жатсыз ғой. Не болды? Мен көрсетуім керек қой баланы. Жоқ, диагноз айтпай жатсыз да. Маған да ауруханада сізге ауруханада бір апта бойы жаттым дедіңіз ғой. Сол кезде сосын қандай диагнозбен шығарды сізді? Балаңыз жүре алады ма? Күші дәретке бара ала ма? Күші дәретке бара алады балам. Ертең бір еркектік болмаса оның қалыптасады ма? Әлде оның бәріне қауіп төніп тұр ма айтыңызшы? Аяғымен жүріп шыққан жоқ бала. Көтеріп алып шықтық үйге. Бір апта өтсе де, бала жүре алмайды. Өйткені бәрі ісіп кеткен. Иә, ісіп кеткен, оны көтеріп алып шықтық больницадан. Инфекция емес. Үйге келгеннен кейін де ол бала біраз жатты. Үйден күтім жасады. Не диагноз беріп отыр, сонда айтыңызшы қандай? Диагнозын мен өзім де білмеймін әлі. Не екенін білмеймін. Қолыңызға выписка берді. Ендеше осы сұрақтарға нақты тиянақты жауап беру үшін сіздің адвокатыңыз Азамат Талғатұлын шақырсақ. Азамат мырза, сәлеметсіз бе? Жалпы өзіңіз заңгер болсаңыз да медициналық документациямен мұқият танысып шыққан шығарсыз. Енді кімдерді айыптап жатырсыздар? Қандай айып тағып жатырсыздар? Бізді ең бірінші дүрктірген жағдай, бұл кісілер өздері жазған арызын полиция қабылдамай, яғни тек қана куи дейміз ғой, куировать етіп тек қана қойып қойған. Бірақ ЕРДР ешнәрсе ашпаған, ешқандай тергеу жұмыстарын жасамаған, түсініктеме жұмыстарын алмаған, тек қана осын жауып қоюға бел буған. Айтыңызшы, қандай да бір комиссия құралып, мысалға осындай-осындай әрекеттер, иә, ең басында жасалған деген шешім. Ең басында комиссия ешнәрсе құрылмаған. Әлгі екі сол хирург деп айыпталып жатқан кісілердің білімі бар ма? Нені бітірген? Осы туралы ақпаратыңыз бар ма сіздің? Жаңағыдан бері қашып жатыр қазіргі таңда. Лицензия керек емес, лицензия керек емес. Сараптамада четко и ясно жазылып тұр. То, что детский хирург деген лицензия арнайы болады. То есть сертификат ол лицензия емес. Нет, просто хирург деген понятие бар. Просто хирург. И есть детский хирург. Яғни жас балаларға арналған сол лицензияның болуы міндетті. Және де ни в коем случае... Яғни тоқтай тұрыңыз, детский хирургтың ғана пүштіруге құқы бар. Не взрослый, ни в коем случае. Сосын ол міндетті түрде үй жағдайында емес, тек қана санитарлық норма сақталған, яғни медицинское учреждение да жасалу керек деп, ол жерде черным по белому жазылып тұр. Бала почти бір ай дұрыс жүре алмады. Үш рет операция жасалды балаға. Қаншама қан. Үш рет? Шофты не істеген ғой? Екіншісінде шоф салды, қан тоқтамай жатқаннан кейін шоф салды. Одан кейін де қан тоқтамады, тағы салынды. Содан кейін барып әрең тоқтап тұр қаны. Екі рет шоф салынған ғой. Қазір не мазалайды сонда баланы? Қазір баланы күстетінің жоғары. Кожасы мысалы мен. Психологический травма бар, поэтому ода реакция. Енді біздегі басты бұл жердегі мәселе, кешенді экспертиза тағайындалған, эксперт сарапшының несі бар, жаңағы қорытындысы бар, бірақ алты беттің барлығы осы екі хирург дәрігердің іс әрекетіне баға берген да, яғни үйге келмеуі керек еді, ол жаңағы не арнайы ақша алмауы керек еді, 2% лидокаинмен істеген, 2% лидокаин ол хирургияда емес, неде тіс дәрігерлері қолданатын местный наркоз дейді. То есть, соответственно, осы жерден не істеуге болады, қорытынды шығаруға болады, то, что бала осы операцияны жасаған кезде бәрін сезіп жатты деген нәрсені не істеуге болады. Сондықтан ол жылап, шыңғырып, сондай жағдайға жетті. 2%-мен жасай ма, әлде одан да 2%-мен де жасай береді негізі. 2% лидокаинмен жасаған, ол грубое нарушение деп енді эксперттер жазды. Енді мен сізге айтайын, ол детский деген в том числе детский хирургия деп береді. Ол сертификат и дипломда жазылады. Дипломда жазылады хирургия, в том числе детский дейді. Егер ол болса, онда рұқсат. Егер ол болмаса, ол детскийді дополнительный, жаңа мен айтқан 6 айлық ішінде оқып, оған сертификат алады. Лицензия клиникаға беріледі. Лицензия деген нәрсе. Осы амбулаторияда жасауға болады деген лицензия беріледі. Бізге берген заключение эксперта бар, сияқта жазылып тұр, то, что жасаған дәрігер не является детским хирургом. Демек, ода сертификаты болмады. Айтыңызшы, жарай, терді артығымен алып қойды дедіңіз, ол өсе ма тер? Бірақ болашақта мүше тұрған кезде, кожа аз болады да мүшенің еркін тұруына әсер етеді. Осының бәрін ескере отырып, біз жеңіл жарақат деп айтамыз ба бәрібір де? Екеуіңіз де шын мәнде келгенде нарушат етіп отыр заң. Қылмыстық кодексінің 317-ші бабының бірінші бөлігінде көрсетілген дерек бойынша қылмыстық іс
қозғалды. Қызылордалық келіншек ұлын сүндеттеген хирургтарға наразы. Күләйна Нартаеваның айтуынша, тұңғышы алтыға толғанда мұсылман етуге бетінген сенген дәрігерлері бұл отаны үй жағдайында жасауды ұсынып, қызметін 10 мың теңгеге бағалапты. Алайда іс біткен соң ұлдың қаны тоқтамай қойған, сөйтіп ауруханадан бірақ шыққан. Жарты жылын баласының денсаулығын қалпына келтіруге жұмсаған ана жауапсыз дәрігерлерді жазалауды талап етуде. Қазір жуындырған кезде, мысалы, мен мүшесіне қарай бетіп жуындырайын десем, ыстық қой дейді. Ол негізі ыстық су емес. Денесі кәдімге қабылдайды да, именно су жерге апарған кезде. Сосын кез келген зат, мысалы, ойнап жүріп, не құлап қаса, сразу су жерін ыстап. Психотравма дейді. Психотравма шығар? Ауруханаға түстіңіздер, вторичный, первичныйдан кейін асқыну болып, екінші болып түстіңіз. Сол кезде сізге түсіндіреді ғой маман. Детский балалар хирург айтады, мына жерде кожа көп алынып қойған. Соның салдарынан бала ауру сезімі басылмай жатыр деп. Сіздердің основной жалыптарыңыз, яғни шағымдарыңыз қанның тоқтамауына. Яғни этамзилат салды ма, ол не салды, ол ешқашан тоқтамады деді. Сондықтан міндетті түрде шоф салу керек болды, салды оның бәрі. Қан тоқтатылды. Но, жарайды, оның бәрі жасалынды. Енді нәтижесінде бала жазылып шофтың бәрі снимать етілді ғой. Сол кезде хирургтың жасалынған қателігі көрініп тұр ма? Глубокий, бізге барған кезде су кезде айтты, глубокий кесілген деді. Глубокий кесілген. Демек, кожаны көп алып қойған деді. Сондай деді бізге, иә. Қарға қарғаның көзін шықмайды десек те, біз енді Қызылорда қаласындағы мамандарға ең алдымен көрсетуге ұмтылдық, баланы олардың ой-пікірін білу үшін. Енді шекранға назар аударсақ. Ешқандай қауіп жоқ, әдемі пісірген, әп-әдемі. Сіздің жағдайыңызда экстренс ойшы, сіз дұрыс жасадыңыз, городской больница бардыңыз и шов салдыңыз. Это нормально. Бұл жағдай деген енді ол, білмеймін ол, прям мынандай не істейтіндей жағдай емес. Обрезание кезінде осложнениелер болады. То есть ең бірінші осложнение – это жараланып кету, бетінің бәрі жара басып, сиетін жер жауып қалады. То есть задержка мочи болады. Ол жаңағы кескен кезде, жаңағы теріні біз лазермен кесеміз ғой, ол по-любому зақымдалады. Физическое воздействие болады. И сол жерден жаңағыдай сары су дейсіздер осыздер, сол бөліне басып и жаралана бастайды. Ол кезде жаңағыдай уретра жабылып и моча жүрмей қалады. Ондай асқыну болады. Ол баланың несіне байланысты. То есть сіз несін, головкасын тартып жүрсіз ба, головкасы полный ашыла ма. Егер полный ашылып тұрса, ондай асқыну болмауы мүмкін. Егер фимоз болса, физиологический фимоз дейді, то есть, крайний плод, оны ешкім істемейді. Бұрын істейтін аталарымыз, әпшуінді бер деп, қазір онда ешкім істемейді. Мынау головкаға жабыспай тұру керек қой, сол кезде осложнение болмайды и жара тез жазылады. А егер головкаға жабысып тұрса, ол ұзақ жазылады, жаңа сіз айттыңыз, екі айға дейін жүреді жара болып. Екінші осложнение, это өте грозное осложнение, ол жаңағы головка болса, сыртын крайний плод, как мешок сияқты жауып тұр ғой. Соны кесіп жатқан кезде головкамен бірге кесіп кетеді. Ол кезде реальный қансырау болады. Вот ол бала ол кезде инвалид болып қалады. Вот реальный осложнение сол. Головканың сыртында кожа болады. Иә. Бұрын апчубер дегеннің мағынасы ананы тартқан кезде кожаға головка жабыспай асыл. Көрермендеріміз бір күліп отырған шығар. Хирургке осы сұрақты қойған, мынау апчубер деген рәсімнің де өзіндік бір астары терең екен деп. Содан кейін миллион қаралым жинап, Дина не айтып жүр деп. Өйткені головканың астында секреция бөлінеді. Бөлінген секрециямен головка ашылып тұрмаса, постоянно ол жабысып қалады. Кожа головкаға жабысқаннан кейін оны біз операция кезінде уролог болсын, хирург болсын ажыратады. Ол ажырағаннан кейін ол міндетті түрде жара болады. Ол негізі хирургтың қатесі емес. Ол баста бала туылғаннан жаңағы головкамен ойнау керек. Күнделікті өйткені жаңа жабысып қалатын болса, после операция міндетті түрде жаңағы жара болады ол. Фимоз деген ол жабылып даже сия алмай қалатын да жағдайлар болады. Сол кезде міндетті түрде ашып-ашып дайындап барып кеседі. Ал енді анестезия жасағаннан кейін бала ауруды сезбейді ғой деп, жаңа ашып, сразу тығып кетеді. Фимоз болған ба негізінде?
Нет. Мұз деген. Баланың головкасы жапсықан беді. Жапсықан. Жапсықан, е. Соны ажыратқан кезде, ол біріншіден ісіну бар, головканың жарасы бар. Оны сіз тартуға сол әпшубер деп дайындау керек едіңіздер. Әпшубер деп дайындау керек еді. Қаз заманда үйтіп ішкім сұрамайды ғой, баяқ заманда ол көрші осын өтіп баратып сұрай беретін әпшубер. Ол нәрсені жасау керек. Жоқ, фимоз болса, қымбатты көрермендер айтыңыздаршы, мен маман емеспін ғой, бірақ дегенмен. Фимоз болса, я мынандай мәселе. Фимоз дегеніміз ол тердің қатты жабысып тұруы. Головкаға кожаның внутрь листоктың ішіне жабысып қалуы. Біз осыны ашқан кезде, енді белгілі бір дәрежеде ауырады, кейін осымен эксудат шығады деген сияқты белгілі процестер болады. Енді қараңыздаршы, мүше балаға 6 жаста жасалды. 6 жасқа дейін ол кожамен қапталып жатты да, мүше еш жерге тимеді. Енді біз терін алып тастадық қой. Терін алып тастаған соң баладағы бұрыннан баланың мүшесі гиперчувствитін болуы мүмкін. Соған байланысты тітіркеніп жатыр ма? Бұл жердегі ең басты мәселе, ашуландырған мәселе. Экспертизаның қорытындысына сәйкес келтірілген залал жеңіл дейді. Бірақ экспертизаны баланың қатысуынсыз жасаған. Баланың мүшесін ешкім көрмеген, ешқандай эксперт көрмеген. Тек қана құжаттарды алған, құжаттардың негізінде келтірілген залалды қалай эксперттер анықтап отыр деген мәселе. Құжат бойынша диагноз қойылды. Залал келді ме? Осы сұрақтың жауабын жеңіл деп берген содан шыққан кезде случайным деп жазды, иә? Случайным деп жазды ғой. Ал асқынумен шығарып тастамайды. Случайным, яғни жағдайының жақсаруымен шықты дейді. Енді қараңыз, ол қағаз, ол документ, факт ол. Сонда осындай операцияны үй жағдайында жасап, ол бала осындай екі ай бойы жатқан балаға, осындай адамдарға 8000 теңге штраф айыппұл салу, ол үйренішті жағдай ма сонда? Мен сізге айтайын, қазір қалаға ремень тақпай шықсаңыз, көлікпен, ремень тақпасаңыз 9500 теңге штраф салады, дұрыс па? Яғни 50%-пен. А баланың жаңағындай мүшесін кесіп тастап, балаға психологическая травма на всю жизнь, во-первых. И во-вторых, омен никто даже не интересовался. Баланың жағдайы қалай? Анау хирургтар кеткен кезде. Неліктен сонда қан тоқтамаған айтыңыз? Дұрыс емес жасалған? Айтты ма, түсіндірді ме, әлде гемофилия ма, не ол? Глубокий кесілген деді. Сондықтан, иә, қандықтан. Екеуіңіз де шын мәнде келгенде үйдің егесі де нарушать етіп отыр заңды. Неге ол үй жағдайында жасайды? Бұл нәрсені біле тұра. Ақыр бәріміз көзіміз ашық азамат екенбіз. Неге сіз бұны біле тұра үйіңізге врач тертіп бардыңыз? Жоқ. Қанша болса да мен төлеймін, осы жерде жаса баламды. Деп неге айтпайсыздар? Қағда ақшасына келгенде қиналамыздағын, шын мәнде. Өкінішке орай қателіктер болды. Өйткені после операционный осложнение кейбір жерлерде болады ол. Ешкім бұл жерде періште емес. Хорошо. Қанша жақсы жасаған, операцияда жаса, больницада тоқтаңыз. Ауруханада жасаған жағдайдың өзінде үйіне барып инфекция түсетін болса, ол осложнение болып қайтадан түсуі мүмкін еді. Бала қансырап жатыр ма? Ой, үй отқа ясал деп кет қалмау керек еді. Телефон өшіріп тастамау керек еді. Бұл кісілер енді бала қансырап жатқан кезде неше рет звондағанын айтпай қойсын. 40-50 рет звондаған шығар. Телефон өшіріп тастаған. Телефон өшіріп тастаған. Это безответственность адамның. Түсініп тұрсыз ба? Безответственность это совсем другое. Дұрыс қой, менен түсіндірейін. Иә, бәріміз ол жасаған жұмысымыз үшін алаңдаймыз. Ешкім өзінің науқасын асқынып кетсін, өліп қалсын демейді. Бір нәрсені білуіміз керек. Біз бір нәрсе жасасақ, мен өзім 5-6 рет звондаймын. Қалай, бәрі жақсы дегенде ғана тыныш табамыз. Тергеуші экспертиза тағайындайтын кезде, рамка УПК, қылмыс процессуалдық кодексіне сәйкес, нақты сұрақтар қою керек. Мынау жара қандай әрекеттермен жасалды, қандай инструментпен жасалды. Екінші сұрақ, қандай дәрежеде жасалды? Ауыр немесе орташа? Басты мәселе осы болып тұр. Сіздердің айтуларыңызша, ол ауыр зақым келтірді, иә? Ал енді дәрігерлердің айтуы бойынша орташа. Орта деп тұрмыз, олар жеңіл деп, олар жеңіл. Әкімшілік жауапкершілікке тартып, 8000 теңге штраф осымен іс жабылды деп тұр ғой. Біз сонымен келіспейміз. Жаңа қарап отырмыз да, видеода айтып отыр жаңа уролог дұрыс жасалған деп, ешқандай зақым келмеген, постоперационный жаңағы нәрселер шығар болып отқан. Тура жаныңызда Нұрдәулет Аштай мырза келіп отыр, дәл тағы да қайталаймын, осы сала бойынша тіпті медициналық диссертация жазған, қорғаған. Жалпы сіз өзіңіз хирург болғаннан кейін айтыңызшы, қанша миллиметр тер, мен былай жалпылама сөзбен айтайыншы, кесілуі керек немесе сондай бір норма, норматив бар ма? Әлде ол мүшесіне байланысты ма? Әлде ол... Екінші вариант. Бірінші үйде жасалған қате пікір дедіген. Ол қате болды, айдан анық. Барлық жағына, иә. Қаншалықты ол таза жасасын, инструменттерін барлығы стерильный болсын, а бірақ ауа таза емес қой жердегі.
бәрі үйдің жағдайы ғой, ол жерде енді үй болған соң. Жоқ. Иә. Операция кезінде отбасының бір мүшесі сол операцияға қатысуға құқылы ма негізінде? Кәмелет жасына толмаған бала ғой. Обязательно, міндетті түрде бір кісі. Үй жағдайы болсын, амбулатория болсын, без разницы. Негізі енді больницаның несіне байланысты жеңіл стационарда жасалатын неге міндетті түрде кіргіземіз. Ата-анасы болу керек. Бірақ ол үшін сен шапкаңды киіп, бәрін дұрыс форма болу керек. Форма болу керек. Енді арға айтатын болсақ, қараңыздар. Бұл жерде жасалатын мамандар ретінде, бұрын жаңа сіз айтып отырсыз, молдалар да жасаған, анау да жасаған, мынау да жасаған. Енді қазірге оралатын болсақ, балалар хирургі жасауға документ бойынша құқылы. Балалар хирургі құқылы. Уролог хирургі. Одан кейін бар, тағы да мәселе бар. Уролог, андролог жасауға құқылы. Бірақ детский сертификаты болу керек. В том числе деп жазылады. Иә, иә. Солай жазылады, иә. Бірақ медициналық білімі жоқ молдаларға болмайды ғой. 100% осыны айтып қояйықшы. Өйткені ол үлкен қауіп-қатер. Мұсылман едемін деп мүгедек ете жаздады. Бұл қызылордалық ананың жанайқайы. Жарты жыл бұрын ол жекеменшік емхананың бірінде жұмыс істеп жүрген дәрігерге жүгінген. Сүндеттеу күні ол өзімен тағы бір маманды ертіп келіп, операцияны баланың үйінде жасапты. Асқынғанын білгенде телефонын көтермей жауап бермеген. Біздің тілшілеріміз аты айтылып түстелген адамдарды іздеп жатыр, бірақ олар шетінен жұмыстан қуылып жатқан көрінеді. Нұрдәулет мырза, сонымен сіздің заключениеңіз қандай? Жаңа жеңіл дәрежелі деп жатыр ғой. Мен соған келісемін, жеңіл дәрежелі. Екі ай өтті, пациентті мен қазір көріп тұрмын. Қазіргі жағдайы екі айдан кейінгі осложнениеден кейінгіге соответствует. Яғни соған лайықты. Екі айға дейінгі енді екінші осложнениесін айтайын. Бұл жерде біз көре алатын осложнение бар ғой. Головкасы орнында, теріс орнында барлығы. Ал яғни оның есейген кезде еркектік қабілеті бәрі тфай-тфай өз орнында болады ғой. Иә, қазір осы жерде айтып берейінші. Еркектік қабілет тек қана мүшеге байланысты емес қой. Еркектік қабілет миға да байланысты ғой. Қазіргі жағдайда мүшенің қызметі, қазіргі оның жасындағы мүшенің қызметіне мүшенің қызметі дәрет шығару. Сай. Иә, оған дәрет шығарып тұр, головкасын иған, бірақ ұстаған кезде гиперчувствительность бар. Енді гиперчувствительность надан да болуы мүмкін. Бала фемоз болды, тері ашылды, осыған байланысты сезімтал болуы мүмкін. Жарайды, терді артығымен алып қойды дедіңіз, ол өсе ма тер? Алып қойса, уже қиын болады. Егер мөлшерде... Бұл жерде ондай емес. Бұл жерде мынандай эстетикасы бұзылған, жауап берейін. Эстетикасы бұзылған. Эстетикасы дегеніміз ровно, анық, тура кесілмеген, кішігірім жұлма-жұлма, кішігірім ғана артық кожалар бар. Ол балаға жыныс қатынас кезінде или басқа неде әсер етпейді, бірақ жаңағыдай видн, яғни әдемілік қой, әдемілік мәселесі, эстетика мәселесі бұзылған. Осының бәрін ескере отырып біз жеңіл жарақат деп айтамыз ба бәрібір де? Қараңыз, енді ауыр жарақатқа саналу үшін головкасы повреждение болмаған, корпусы зақымдалмаған, терісі артық алыну керек, терісі алынған. Жаңа сіздің жауабыңызға айта кетейінші. Бұл жерде мүшенің өзінің үш типі болады. Біреуі ұзын болады, біреуі дөңгелек болады деген сияқты көлеміне байланысты. Міндетті түрде алған кезде головканың біткен жерінен кожаны алу керек, дұрыс есептелу керек. Сөйлестер ма? Кішігірім артық кожа ол қайттан басын жауып қалады, ал кішігірім көп алынған кожа қазір бүлінбеуі мүмкін, а бірақ болашақта мүше тұрған кезде кожа аз болады да мүшенің еркін тұруына әсер етеді. Бұл жерде ол жоқ деп тұр да? Иә, бұл жерде бұл жоқ. Қараңызшы, сіздің фокусыңыз қазір сол мүшесінде болып тұр. Ол да сол мүшесінің талқыланып жатқан түсініп тұр. Енді бүкіл өмірдің бәрі бір мүшемен байланысты емес. Байланысты емес қой. Енді қараңызшы, дәрігерлердің барлығы норма деп атырды. Балаңызды қарап жатыр, сіз оның реакциясына біз мән бермейміз ғой. Баланы қараған кезде ол прям екі қолын аузына салып отырды. Неге? Өйткені сол әр мынау жаңағы ішкемін шешкен сайын ана баланың қайта-қайта күйі келіп жатыр. Неге соған мән бермейсіздер? Сіз баламен бірінші дәрігермен емес, керісінше детский психологпен жұмыс жасаңыз. Сіз қандай кеңес беретін едіңіз нақты анасына, отбасына? Енді дәл қазір баламенен 7 жасқа дейін сіз баланы жақсылап психологтармен жұмыс жасаңыз. Балада қорғаныс реакциясы қатты жұмыс жасайды. Өйткені ол қорқып қалған.
Фобияға айналады. Фобияға айналған екен, ол ертең уже контактыға түсу қиын болады. Қызылорда қаласы полиция басқармасы сонымен осы іске байланысты қандай іс-әрекеттерге бармақ? 29 мамыр күні ағымдағы жылы Қызылорда полиция басқармасына қала тұрғыны 29 жастағы өзінің жас өспірім баласын сүндетке отырғызған кезде дәрігерлерге қатысты дұрыс көмек көрсетпеген үшін шара қолдануын арызданып шағым түсірген. Сол арыз негізінде Қызылорда полиция басқармасы мен Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 317 бабының бірінші бөлігінде көрсетілген дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі таңда қылмыстық іс тергелуде. Қылмыстық іс бойынша қажетті тергеу әрекеттері жүргізілді. Қажетті тергеу әрекеттерімен бірге қоса сараптамаларда тағайындалып, сот дәрігерлік сараптама қорытындысы бойынша жеңіл дәрежеде қорытындысы алынды. Бірақ арызданушы тарап мына сараптама қорытындысымен келіспегеннің себебінен қосымша сараптама сот дәрігерлік сараптама тағайындалып, қазіргі таңда сол қосымша сараптаманың қорытындысы күтілуде. Дәрігерлерге қатысты тергеудің кезінде тексеріс нәтижесінде олардың әрекеттерінде әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 424 бабының бірінші бөлігінде көрсетілген құқық бұзушылық бар екені анықталып, сол жағы фармацевтикалық бақылау органымен айыппұл салынды. Қылмыстық іс бойынша тергеу әлі жалғасуда. Жаңа айтқандай, сараптама қорытындысының нәтижесімен түпкілікті шешім қабылданады. Азамат, сіздің мақсатыңыз қандай? Енді қазіргі таңда біздің бастапқы мақсат. Түпкі нәтиже қандай болу керек деп білесіз? Ең бірінші мақсатымыз ол тиісті дәрігерлер, тиісті осы жердегі жауапты мамандар өзінің тиісті түрде жазасын артуы керек. Ол дегеніміз не? Ол дегеніміз осы 317 баптың бірінші тармағында көзделген, ол тек қана ояқта бір түрмеге қамау бір нәрсе емес, бұл жерде айыппұл мөлшері кәдімгі тиісті төледі қазіргі таңда. Жоқ, 8000 теңге ол жаңа әкімшілік құқық бұзушылық туралы 434-ші бапқа сәйкес 8000 теңге төледі. Бірақ ол 8000 теңгенің нәрсесі деп санамаймыз. 317-ші бапқа сәйкес 2000 есептік айлық көрсеткіште айыппұл белгіленген. Сол айыппұлды салынуы қажет. Содан кейін барып айыппұл мемлекетке төлейді. Мемлекетке төленеді. Сосын барып мен бір жағынан жүрегім үс деп отырмын, өйткені маман қарады, Құдайға шүкір, қазір дені сау азамат екен. Ендіше барынша өзіңіздің көңіліңізді балаға бір бөліп, оның зейінін басқа жаққа аударуға ұмтылу керексіз. Ол үшін өз ауы керек та. Бірінші ананың ойы бұл нәрседе, бұл сұрақтан басқа жаққа ауысқан кезде балада ол нәрсені ұмытады. Сондықтан да бірінші ананы бала әрбір айтқызбай-ақ эмоциясынан сезетінін білу керек. Яғни сіздегі қорқыныш параллельно балаңызбен жүретінін ұмытпауыңыз керек. Сондықтан фокус енді көзіңіз жетті ғой 100%. Что қауіп жоқ екен. Жарайды, ол халатыңыздың түсіндік. Ол мейлі сауатсыз-ақ болсын. Но бірақ алдағы таңдағы біздің мақсатымыз баланы ертең осы бір психотравмадан арылту үшін бірінші өзіміз арылуымыз керек. Қалай баланы психологиялық тұрғыда біз дайындауымыз керек? Олар өйткені ойбай бұл үлкен операция болады, қазір мен бір мүшемнің жартысынан айырылып қалам ба деп бай балам салып, шын мәнінде өте қатты қорқады, ол үлкен стресс, бірақ біз оны дұрыс түсіндіруіміз керек. Қалай түсіндіруіміз керек? Енді бұл жерде ұл баланы көбінесе әкесі дайындау керек. Егер бала кәдімгідей оның мүшесінің осындай уақытта не үшін маңыздылығын, қандай қажеттілігін, яғни ол қандай қаншалықты уақыт ауырсынатынын, ертең оның қандай пайдасы барын толыққанды баланың тілінде өзінің санасының деңгейіне арнап жеткізіп отыру керек. Осы тұста бір жас маңызды ма? Бізде мынау тақсан болу керек, жұпсан болмасын деген бір медицина тұрғысынан ешқандай жасқа маңызды емес. Енді айтайын дегенім, қай жас сіздің ойыңызша бір қолайлы? 3-5 жас деп ойлаймын. 5 жас, может быть, лучше 5 жас. Мынандай нәрсе ғой, мен кішігірім сөйлесем. Психологиялық тұрғыдан қарағанда тіл шыққаннан кейін жасаған дұрыс болады. Бала сөйлеп бастағаннан кейін. Неге? Өйткені сөйлеу барысында травма болса да, сөйлеу периодқа келген кезде ол да сол сөйлеуге кедергісін жасап қалуы мүмкін. Балаңыз түй-түй жүгіріп жүр екен, енді мектепке барып, оның бір үлкен қуаныштарының өзіңіз куәгері болыңыз. Балаңызды сүндеттеу жеңіл ота болғанмен жеңіл көзқараспен қарамаңыз. Мұсылмандық деп молдаға емес,
кәсіби маманға тапсырғаныңыз жөн, есіңізде болсын. Терді тілуге тек балалар хирургы мен уролог-андрологтың ғана құқы бар. Рәсім алдында ұлдарыңызға байыппен түсіндіріп, үреймен емес, үмітпен өсіріңіз.